қайырлы күн, эфирде жетел студия бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ғайнылқия Дүйсенбек. Он 14 мамырда Турген ауылының маңында Алматы-Екатеринбург автожолында 33 жастағы Шевроле Кобальт маркалы автокөлік жүргізушісі рөлді басқара алмай аударылып қалған. Апат салдарынан алған жарақаттан көліктегі екі жолаушы ауруханада көз жұмды. Жүргізушісімен қалған екі жолаушы да түрлі дәрежедегі дене жарақаты анықталды. Сараптама тағайындалды. Жол қозғалысы ережелерін бұзу, немесе көлік құралдарын пайдалану фактісі бойынша сотқа дейінгі іс жүргізу басталды. Жыл басынан бері облыс аумағында 15 автокөлік аударылып, салдарынан 3 адам қаза тапты. 16 адам түрлі дәрежедегі жарақат алды. Астаналық кезекті синтетика таратушы ұсталды. Курьер мінген автокөлікті жедел уәкілдер облыс орталығының аумағына кірген кезде ұстады. Тергеу шараларын жүргізу кезінде полиция қызметкерлері тыйым салынған заты бар 148 ораманы тәркіледі. Сот химиялық сараптамадан кейін тәркіленген есірткінің нақты салмағы белгілі болады. Сонымен қатар жедел уәкілдер одан екі ұялы телефон тәркіледі. Оның көмегімен астаналық өзінің қылмыстық әрекетін жүзеге асырып, куратормен хат алмасып, есірткі жасырған жерлерді суретке түсіріп отырған. Анықталғандай, күдікті 3 ай бұрын есірткі таратушы болып орналасып, тыйым салынған заттарды Елордадан алып отырған. Содан кейін оларды тарату үшін Көкшетауға келген. Синтетикалық есірткілерді курьер тез ерітілетін кофенің шағын қорапшаларына жасырған. Құйтырқы әрекетін жасыру үшін сол брендтің кофе қораптарында тасымалдап жүрген. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Полиция қызметкерлері түрлі жолмен алаяқтық жасаған 20-дан астам азаматты анықтады. Аймақтың құқық қорғаушылары антифрауд жедел алдын алу шарасын аяқтап, мобильді қосымшалар мен интернет ресурстарды пайдалану арқылы жасалған бір қатар қылмысты ашты. Қабылданған шаралардың нәтижесінде 3 күн ішінде интернет қосымшалар саласында жасалған 27 қылмыс ашылды. Оларды жасауға қатысқан 20-дан астам адамның жеке басы анықталды. Талдау көрсеткендей, бұл қылмыстардың көпшілігі Instagram әлеуметтік желісі, Telegram мобильді қосымшасы және TikTok платформасы арқылы жасалған. Бұдан бөлек Атбасар ауданында 17 жасар қызға шағын несие рәсімдеген әйел анықталды. Антирейтингке сондай-ақ сәтсіз онлайн сатып алу, жоқ пәтерлерді жалға беру және үшінші тұлға арқылы тауарлық кредиттерді рәсімге кірді. Ақмолалық өзінің танысының атына алты несие рәсімдеген. Полиция істі алаяқтық бабы бойынша тергеп жатыр. Бурабай аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері Щучинск қаласының тұрғынына қатысты алаяқтық фактісін анықтады. Сәуір айының соңында ақмолалық танысымен кездескеннен кейін ұялы телефонынан айырылған. Жәбірленуші мобильді құрылғысын жоғалтып алдым деп ойлап, жаңасын сатып алады. Кейін оған мобильді қосымшаларын орнатпақшы болады. Каспи банктің қосымшасын орнатқаннан кейін өзінің атына алты несие, оның ішінде ақшалай және тауарлық кредиттер және Каспирет арқылы бөліп төлеу рәсімденгенін анықтайды. Шығын сомасы 1 миллион 460 мың теңге. Алаяқтық әрекеттер туралы арыз полиция бөліміне келіп түскеннен кейін сотқа дейінгі тергеу басталды. Жедел іздестіру шаралары жүргізілді. Қазіргі уақытта қылмыстық істі тергеу жалғасуда. Күдікті өз әрекетін мойындады. Аймақтың екі тұрғыны алаяқтықтың құрығына іліккен. Көкшетау тұрғыны Бурабай курорттық аймағынан пәтер жалдағысы келген кезде алаяқтыққа тап болды.
Арызданушымен пәтердің қожайыны байланысқа шығып, 15 000 теңге мөлшерінде жалдау ақысын төлеуді сұраған. Алаяқтық әрекетті сезбеген ол, қажетті соманы аударып жіберген. Бірақ көп кешікпей, сол күні балық ашылып, әйел полицияға жүгінді. Қажетті жедел іздестіру шараларының нәтижесінде алаяқтың Теміртау қаласының тұрғыны екені анықталды. Пәтерді рәсімдеуге байланысты алаяқтыққа тап болған Қосшы тұрғыны үлкен шығынға батты. Полицейлер анықтағандай 34 жастағы қала тұрғыны пәтерді рәсімдеуге уәде берген танысына 850 мың теңге берген. Алайда ұзақ уақыт бойы ақмолалық құжаттарында ақшасында қайтара алмаған. Сөйтіп полицияға арыз жазады. Қазір екі факті бойынша да қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Басқа да жәбірленушілер анықталуда. Ақмола облысының тұрғыны бөтен біреудің атына тауарлық несие рәсімдеді. Кездейсоқ таныс Атбасар тұрғынының атына 2 миллион 500 мың теңге шығын келтіріп, тауарлық және ақшалай несие алған. Қабылданған шаралардың нәтижесінде полиция күдіктіні анықтап ұстады. Ол бұған дейін де алаяқтық үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған Қарағанды қаласының тұрғыны болып шықты. Белгілі болғандай, алдымен ер азаматтар ортақ таныстарының үйінде кездескен. Кейін жәбірленуші ауруханада жатқан кезде қаскүнем оның қалын сұрауға келген болады. Сөйтіп ол жәбірленушінің телефонын сұрап алып, жасырын түрде тауарлық несие рәсімдеген. Кейін не болғанын түсінген кезде жәбірленуші күдіктімен телефон арқылы сөйлеседі. Бірақ қаскүнем мән-жайды түсінбегенін келген соң бәрін реттейтінін сендірген. Алайда жәбірленушінің телефонына екінші рет қол жеткізгеннен кейін алаяқ оның атына ақшалай несие рәсімдеген. Одан соң жәбірленушінің есеп шотына түскен ақшаны таныстарына аударып жіберген. Кейін қаскүнем ақшаны өз қажеттеріне жұмсапты. Полиция бөлімі осы факті бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Облыстық полиция департаментінің жанында ведомстволық мұражай жұмыс істейді. Оның тарихы 2001 жылдан басталады. Алғашқы жәдігерлерді жинау үшін біраз тер төгуге тура келді. Бұл ретте ішкі істер министрлігі мұражайының қызметкерлері зор үлес қосты. Сирек кездесетін жәдігерлер әлі күнге дейін мұражай залдарында сақтаулы. Бірінші және екінші дүниежүзілік соғыста қолданған қарулар, Ұлы Отан соғысына қатысқан облыстық ішкі істер департаменті ардагерлерінің кительдері мен наградалар бәрі сөреде тұр. Ескі патефонда сол кезден сыр шертеді. Майдангер ардагерлердің, ардагерлер кеңесінің, жеке құрамның, сондай-ақ мұражайдың бірінші бастығы Гүлбаршын Салықтың тынымсыз еңбегінің жемісі. Бірлескен жұмыстың нәтижесінде мұражай жылдан жылға тарихи мәліметтермен толықтырылып отырды. Мұражайды құрудағы негізгі міндет жас қызметкерлерді патриоттық сезімге, адамгершілікке тәрбиелеу. Мұражайға ардагерлер келеді, мектеп оқушыларын жас қызметкерлерді ант беруге осында шақырамыз, түрлі іс-шаралар өткіземіз. Қазір департамент мұражайы заманауи инновациялық форматқа көшірілген бейне кітапхана, кітапхана, фильмдер көрсетуге арналған үш кең залдан құралған. Оның қорында 5000-нан астам жәдігер бар, негізінен бұл құжаттар, фотоматериалдар, қызметкер ардагерлердің қолданған жеке заттары сақтаулы. Сондай-ақ дәлелдемелік құжаттар, медальдар, марапаттар, жұмыста қолданылған заттар, әртүрлі және алуан калибрлік 40-қа жуық қаруды да осы жерден кезіктіруге болады. У нас вы можете увидеть всех наших министров. Бұл жерде тәуелсіз Қазақстанда еңбек еткен біздің жүйенің бұрынғы министрлерін, Ақмола облыстық полиция департаментінің бастықтарын фотосын көруге болады. Департамент жанындағы әр қызмет туралы қысқаша ақпарат береміз. Қызметтік міндеттерін орындау кезінде ажал құшқан қызметкерлерге арналған қайсарлық бұрышы да бар. Спортшыларымыздың марапаттарын кезіктіруге болады.
Жаңа экспозиция ашылғаннан бері мұражайға тек жергілікті қоғамдастық өкілдері ғана емес, сонымен қатар алыс жақын шетелдерден де қонақтар келіп тұрады. Мұражай қонақтар арасында Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының ресми өкілдері, Беларусь Республикасы ішкі істер министрлігінің делегаттары, Ресей Федерациясының Түмен және Омбы қалаларынан келген этникалық қазақтар да бар. Мұражайда жас мамандар үшін қызмет атқару кезінде көрсетілген қаһармандықтың жарқын мысалдары көрініс тапқан. Ақмола облысы полиция департаментіне қызметке тұрмай тұрып, военный кафедрадан осы музейге келетін болатынбыз. Өте жақсы әсер алдық сол кезде. Ақмола облысы полиция департаментінің музейі жас қызметкерлерге және де болашақта келетін офицер болатын қызметкерлерге өте өзінің зор ықпалын тигізеді деп ойлаймын. Осы музейге келіп, бұрын қызмет атқарған офицерлер мен азаматтардың жетістіктерін көріп, шабыт аламын. Жыл озған сайын полиция департаментінің көп жылғы тарихын сақтай отырып, оны мейлінше тартымды ету жолында жемісті жұмыс жалғасып келеді. Кез келген адам музейдегі әр жәдігердің тарихымен таныса алады, ешкімге ешқандай шектеу жоқ.